Жасырын той жарға жығат. Тығылып қыдыратындар өңірлерді де азаймай тұр. Жамбыл облысында мобилді топтар 300 адам жиналған тойды әшкереледі. Билік өкілдері өткен аптадан бастап барлық мейрамханалар мен той-тойлаған әрбір үйге дейін кіріп баруда. Сақтық талаптарын сақтамағандар айыппұл арқалап, тойшыл қауым той үстінен тарқап жатыр. Дерттен деген уақытта дарақылықты тыймағандар жайлы Мерей Байеттің бейне материалында. Мейрамхана қожайындарының құлағына алтын сырға. Енді тойға рұқсат берген тойхана иесіне 640 мың теңге айыппұл салынады. Сәуір басталғалы бері шаһарда шектеу шаралары күшейтілді. Қала әкімінің тапсырмасымен 4 бірдей мобильді топ құрылды. Олар адам саны қалың орындар мен мейрамханаларға тексеріс жұмыстарын жүргізіп жатыр. Рейдке ұласса да кейбір кәсіпкерлік нысандардың бекітілген ережеге бас шұлғып бағынғысы жоқ. Түсініктеме не үшін жазды? Не деп жазым? Скопление народа. Скопление народа, то, что у них день рождения собирается сейчас? Ну, собирается, у вас там больше 50 людей. Ну, это же кафе. Мейрамханалардың да тойды тиятын түрі жоқ. Тіпті 300 мейманға дейін бас қосқан тойларда белгілі болды. Еш алаңсыз жүрген жұртты полиция қайтарды. Мейрамханада жасырын той жасау мына жиыннан кейін бергі жағы болып қалды. Үй ішінен тойхана тіккен тойшылардың әрекеті де әшкереленіп қалды. Дегенмен қонақтардың құқық қорғаушыларға деген қасарысы ерекше болды. Сүрлім тобымызбен тексеруші тарап ұзатудың үстінен түсті. Ұясынан ұшқан қалыңдыққа сәукеле емес маска тағатын кез екенін түсіндірді. Ең басты мақсат бізде қазір жалғыз осы мейрамханалар, тойханалар ғана емес. Бұл жерде қоғамдық көліктер, қоғамдық орындар, және де мынау сауда-саттық орындары, азаматтар көп жиналатын жерлердің бәрін осы мобильді топ күні-түні бақылап. Қоғамдық көлікте болған тексерістерде де бетперде тақпайтын тұрғындардың көп екені анықталды. Қала әкімінің орынбасары жолаушыларға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, оларға маска тағуды міндетті екенін айтты. Жалпы өңірде наурыз айынан бастап 5000-ға жуық нысан тексеріліп, 300-ден астамынан ереже бұзған анықталды. Оларға салынған айыппұлдың жалпы сомасы 32 миллион теңгеге жеткен. Мерей Байет, Шыңғысхан Кеңесхан, Алматы арнасы, Тараз.